Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз Абайдың 175 жылдығына байланысты Хакімнің 45 қара сөзінің өн бойындағы белгілі шындықтарды, белгілі бір түсініктерді талдауды негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Бүгінгі талданбақ қара сөзі ғақыл ясы 9-шы қара сөзі. Әдеттегідей біз мәтінді оқып аламыз, сосын кейін барып өз пікірімізді айтатын боламыз. 9-шы сөз. Осы мен өзім қазақпын. Қазақты жақсы көрем бе, жек көрем бе? Егер жақсы көрсем, қылықтарын қостасам керек еді. Ол әрнешек бойларынан адам жақсы көрерлік, көңілге тиянақ қыларлық бір нәрсе тапсам керек еді. Соны не үміт үзбестікке, не онысы болмаса, мұнысы бар ғой деп көңілге қуат қылуға жарассам керек еді. Ондайым жоқ. Егер жек көрсем, сөйлеспесем, мәжілісте сырлас кеңестес болмасам керек еді. Тобына бармай, не қылды, не болды демей жату керек еді. Ол мүмкін болмаса, бұлардың ортасынан көшіп кетуім керек еді. Бұларды жөндеймін деуге жөнделер, үйренер дегенге үмітім жоқ. Бұлардың бірі де жоқ. Бұл қалай? Бұл айтқанның бірін тұтпай болмас еді дейді. Енді өте бір Абайдың қамырықты қайлын көрсетіп отырған дүниесі. Абайдың бір өлеңінде де осы халді баяндайды. Бүгінгіге не сұрау бұл жалғанда, ақыл жоқ, арнамыш жоқ еш адамда өлген мұла туған жері жібермейді айтпесе тұрмас едім осы маңда деп. Налыған қамырық қайлын көрсететін бір өлеңі бар. Сонда Абай айтып отыр, мен осы қазақпын дейдім. Қазақты жақсы көрем бе, жек көрем бе? Егер жақсы көрсем, дейді қылықтарын қоштап, бір көңілге тияна қыларлық бір дүниесін тауып, соларға көңілдім дейтін едім ғой дейді. Оны да білмеймін дейді. Егер жек көрсем, дейді осы жерден көшіп кетуім керек еді. Сұхбатына мәжілісінде отырмас едім осылардың дейді. Сонда шыны керек, мына Абайдың заманы бір енді дәуірдің өзі солай, кейде бір дәуірде пассионарлық деген ұғым бар, бір дәуірде бір шалқы шығанына шыққан, енді қазақтың қара тілінде бозторғай қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман деген бір замандар болады. Адамның бір ақыл болсын, ғылым болсын, мәдениет болсын, кісіліктің бір өркен жайған дәуірлер болады. Кейін сол кісіліктің де мәдениеттің де құлдырайтын де дәуірлер болады. Шыны керек, Абайдың заманы бір өте бір сүркеу кезең, сүркеу сәтті білдіретін кезең. Ең бір қазақтың рухани ахуалындағы ауыр кезеңнің бірі болатын. Алдындағы жоңғардың хикаясы, орыстың өзінің салған лаңы деген нәрселердің барлығы осы қазақты біраз ахуалын құлатқан кезеңге Абай тап болып отыр. Өте пұшайман кезеңі қазақтың, соны данышпан көзімен көріп, жүрегімен сезіп бәрін пайымдады. Енді жек көрсем сөйлеспеуім керек еді дейді. Бұларды бірі де жоқ дейді. Сонда Абай шындығында жек көрейін, осы екі сұрақтада да мынандай пайым шығады. Бәрібір де айналып келгенде Абай ол қазағын өзі сынап отқан объектіні ешқашан жек көре алмайды. Одан үмітім де жоқ деп айтқан менде бәрібір үмітін үзе алмайды. Егер адамның үміт үзетін болса, онда үміті жоқ болатын болса, онда ешқандай еңбек те жасамас еді. Абайдың қанша өлең жазып, қаншама осы қақияны жазып отырудың барлығы бір үміттің болуы. Осыны ұғар бір топтың келетіндігі, әйтеуір сол үміттің жетегіндегі дүниелер осы дүниені істетіп отыр. Сондықтан Абайдың үміті болды. Бұл белгілі бір дағдарыстан шығатын да жолды іштей кемеңгер сезген секілді. Сонымен осы жерде қазақты жақсы көру, жаман және жек көруге қатысты Абай дүние айтып отыр. Енді біздің пайымдауымызша Абай
bul yelde jeñ qaynaydı qanın aşıydı janın dep qanı qaynasa da onun qabaydın bäri şi eljirip qazaqına qalığına jan aşıp oturadı. Endi mına ekinşi jolu bulay dep keled, men özüm tiri bolsam da anıq tiri emespin änşeyin osılardıñ ızasından öz özüme za bolğanımdan ba yäki bötem bir sebepten be eş bilmeymin. Sırtım sau bolsa da işim ölüp qalıptı. Aşıulansam zarlana almaymın, külsem quana almaymın. Сөйлегенім өз сөзім емес, күлген күлкім емес, бәрі де әлдекімдікім. Қайрат түкінімде қазақты қиып, бөтен жаққа кетпек түгіл, өзін жақсы көріп үміт етіп жүріппін. Қашан әбден біліп үмітім түзген кезде, өзге жаққа барып, жатты өз қылып, үйір боларлық қайрат жалын сөніпте қалған екен. Сол себептен бір жүрген қуыс кеудемін. Тегінде ойлаймын, бұл да жақсы. Өлер кезде деген ай. Сондай-сондай қызықтарым қалдау деп қайғылы болмай, алдыңғы тілеу болмаса, артқа алаң болмай өлуге дейді. Бұл жерде Абайдың осы дәл осы ахуалы бір шығармашылық ахуалы секілді. Енді осы екінші біз оқыған мәтінге келгенде Абай өзінің ішкі ахуалы жайлы айтады. Мына өзімнің күлкім де, ашуым да мына айтып отыр. Сыртым сау болса да ішім өліп қалған адам секілдім дейді. Ашуланса мазал алмаймын, күлсем қуана алмаймын дейді. Бұл енді шығармашылықтың жалпы данышпандар, кемеңгерлер кешкен қайыл деп есептеймін. Күлкімде өзімдік емес, әлдекімдік секілді дейді. Сонда мына Абайдың дүниені қабылдаудағы мына призмалар дейміз ғой, өзгеріп кеткен мысалы айтайық. Абай біз әдетте біз мысалы рахаттанып болмайтын бір нәрсе рахаттан күліп отқан дүниеміз ғой, Абай оған сен рахаттан күлме дейді, оған за болып күл дейді. Сондықтан оның біз Абайдың ішкі өлшем бірліктері, пайымдаудағы өлшем бірліктерін біз өзгергенін көріп отырмыз. Сондықтан бұл енді Абайдың қара сөзі қалай болғанда да 45 қара сөз қазақтың психологиясы, ментальдік жанның барлығын талқыға салып отқан қара сөз, яғни оның қара сөз дегеннен бір психологиялық қазақтың ахуалы деуге келеді. Сонда ең соңында бір алаң болмай өлуге дейді Абай. Осы жерде бір өлімнің өзін бір жоғарғы мәнде қабылдауды, жоғарғы биіктікті өлшемде қабылдауды айтады. Осы кезде біздің есімізге Оспанға арнаған өзінің өлеңі түседі. Сонда жайдары жүзің жабылмай, жасқанып жаудан табылмай, жан біткенге жанбай жақсы өліпсің япырай дейді ғой. Сондықтан Абайдың да мына бір өлімінің өзі сұлу болу, өлім деген сынақ, сол сынаққа да үлкен парасатпен, биікпен қарай алуды айтып отыр. Яғни осы 9-шы қара сөзі Абайдың метафизикалық, яғни өзінің ішіне өзі өткен шындығында және ашуланса мазала алмаймын, күлсем қуана алмаймын деген енді өте ауыр дүниелер, қамырық қалдер, бұның барлығы жекелей талдануы, таразылануы керек қой деп ойлаймын. Осымен біз 9-шы қара сөздің де аяғына келіп қалған жайымыз бар секілді. Құрметті көрермен қауым, осымен сөзіміз тәмам. Келесі кездескенше есен сау болыңыздар.